Шымкент қаласындағы этномәдени бірлестік өкілдері бас қосты. Жиын барысында төтенше жағдайға қатысты өзекті мәселелер қозғалды. Жүректі дүрсілдетіп әттең ай дегіздірген оқиғалар күллі жұртымыздың назарында тұр. Отандастарымыз ортақ заңға бағынуы керек, сонда ғана тәртіп болады. Бұл мемлекет басшысының үндеуіне үн қосқан этномәдени бірлестіктердің пікірі. Тослек этномәдени бірлестігінің төрағасы Икрамжан Хашимжанов қиын кезеңде бірлікте болып татулықты сақтау қажеттігін баса айтты. Мына біздің мемлекетімізде болып өткен оқыс оқиға, қайғылы оқиға әрине әрбірімізді қабырғамызды қайыстырды. Ал енді бұл кешегі тынштық жолымен шеруге шығамыз деген біздің бауырларымыз тынштық емес керісінше барлығын жолында бұзып талқандап стратегик маңызы бар ғимараттарға кіріп өртегені бұл вандал, бұл терроризмге жатады. Бұл халықты үркіту, қорқыту еді. Енді қалай шара көреміз? Міне қазір біз мынау Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында Шымкент қалалық этномәдени бірлестіктердің төрағаларымен бірге сол кешегі оқиғаларға оң көзбен қарап, шын мәнінде бұл біздің мемлекетіміздің ішкі саяси тұрақтылығын сындыруға бүгінгі алып келеді. Шымкент қаласы түрік этномәдени бірлестігінің төрағасы Латифша Асанов бейбіт шерудің арты арандатушылардың бүлік шығарумен жалғасқандығын, бұл нәрсе мемлекеттің ішкі саясатына сыртқы күштердің араласып кетіп, түрлі ағымдағы адамдардың халық арасына іріткі салып, бүлік тудырғандығын атап өтті. Кешегі біздің Қазақстанда орын алған мына 3-ші қаңтардағы бейбіт шеруге менің қарсылығым жоқ. Өздеріңіз білесіздер, біздің бейбіт митингтерге, шерулерге рұқсат берілген мемлекет жағынан тез арада комиссиялар құрылып, тез арада келіп халықтың жағдайын тыңдап, халықта жаңағы суытылған газдың бағасын Атырау, Ақтау облыстарында төмендететін айтты. Бірақ оның арқасы бұна 5-ші қаңтарда террористердің қолына өтіп кетті. Бұл өте елімізге жақсылықты әкелген жоқ, өте бір қайғыдамыз. Бұл терроризмге тоқтау қойылу керек. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өте соңғы күнге дейін халыққа тоқтаңдар деп әбден шыдамдылық жаратты. Сол шыдамдылықтың арқасы мынандайға келді. Енді бұлар шынымен террористер, бұлар сырттан финансирует етіледі, оны бәріміз білеміз. Біз келешекте қазақстандықтар бұндайға жол бермеуіміз керек. Көріп тұрғаныңыздардай әшейін ынтымақ, осындай шерудің өзін қандайға айналдырып атқан күштер бар сыртта. Сол күштер пайдаланып кетпес үшін біз әрдайым ақылмен, оймен, тыныштықпен, заңмен шешуіміз керек барлықтарды. Бәрі шешіліп жатыр ғой. Мемлекет қарсы келіп жатқан жоқ, шешіліп жатыр. Кемшіліктер бар жоқ емес. Сондықтан бұл болған терроризмді мен өзім айыптаймын. Бұған мен өзім қарсымын. Тез арада тоқтатылып, келешекте бұндай оқиғалардың болмауына тілектеспін. Индира Есентай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.